Дәл осылай домбыра мен ертеректе аталарымыз халықтың ойындағы мәселелерді хан сұлтандарға жеткізе алған. Қазіргі таңда да халқымыз өз мәселелерін жеткізуде сауатты деңгейде. Десек те әлі түйіні шешілмеген, тіліміз тоқтамға келмеген мәселелер баршылық. Еліміздегі барда өзекті мәселелерді көтере отырып, ағы мен қарасын дұрысы мен бұрысын сіздерге тәпкіштеп түсіндіріп беру үшін достық кездесу атты пікірсайыс алаңын назарларыңызға ұсынамыз. Құрметті көрермен, әр апта сайын тіпті әрбір тұрғынымыздың көкейіне тумаған сұрақты туындатып, қонаққа келген спикерлеріміз мәселелердің жан-жақты шешімдерін сіздерге ұсынатын болады. Ендеше, бүгінгі ортаға тасталып отырған тақырыбымыз ақша ақыл көрсеткіші емес деп есептейді. Олай болса, осы тақырып бойынша екі позициядағы спикерлерімізбен таныс болсақ, президент тарапынан менеджмент саласының маманы Іңкәрів Ерғали мырза. Қарсы, кандидат тарапынан Халықаралық бизнес университетінің қаржы саласының түлегі Еркінбек Ерғанат мырза. Әлемде ақша туралы әртүрлі түсінік бар. Бір тарап ақшаны ақыл көрсеткіші деп есептейтін болса, ендігі бір тарап ауқатты болуда ақылдың аз немесе көптігі маңызды емес деп есептейді. Олай болса, осы екі ойдағы спикерлерімізге сәттілік тілей отыра, бірінші раундымызды бастаймыз. Президент тарапы, еншіңізде 3 минут. Ассалаумағалейкум, құрметті достар. Енді ақша ақыл көрсеткіші емес деп есептейді. Бұл не үшін ақша көрсеткіш емес екендігін түсіну үшін ең алдымен мен ойынға негізгі түсініктерді енгізіп кетейін. Сол кезде Ерғанат екеуміздің арамызда түсінікті ойын болады деп үміттенем. Енді кеттік. Ақша дегеніміз не, ақыл дегеніміз не және көрсеткіш дегеніміз не? Бірінші кезекте жалпы ақшаны көрсеткіш ретінде көрсету деген дүниеге мен қарсымын. Неге? Себебі ақша ол құрал, құрметті достар. Ақша ол тек бір мақсатқа жетудегі, бір дүниеге жетудегі тек баспалдақ болуы мүмкін. Бірақ ол соңғы нәтиже бола алмайды, құрметті достар. Ары қарай, ақыл дегеніміз не? Ақыл дегеніміз екі нәрсеге бөліп дұрыстап көрсетіп алайық, қазір шатаспау үшін. Ақыл болады және білім болады. Ақылды білімсіз адамдар болады және білімді ақылсыз адамдар болады. Және ақылды да білімді де адамдар болады, оларға менің құрметім. Бірақ бізде қазір ақылды білімді адамдар өздерінің ақшаларын қаншалықты көрсеткіш деп көрсетеді және ол қаншалықты дұрыс деген сұраққа жауап беруіміз керек. Енді кеттік. Ақшаға байланысты. Құрметті достар, ақша егер де өмірде көрсеткіш болатын болса, ақша тек қана көкіректіктің, ашкөздіктің және де мақтаншақтықтың көрсеткіші бола алады. Одан басқа ештеңенің көрсеткіші ретінде ала алмаймыз. Енді ақылдың өзіне келетін болса, мынандай нәрсе айтады. Құрметті достар, кәдімгі Абайдың қара сөзінің өзінде айтылады. Ақыл дегеніміз не? Ақыл дегеніміз ақ пен қараның ара жігін ажыратып беретін, ненің дұрыс, ненің дұрыс емес екендігін түсіндіріп беретін және саған айтылған сөзді ұғындырып беретін дүние ол ақыл болады. Егер де сен ақылыңдың көрсеткішін көрсеткің келсе, онда сен нені түсінгеніңді, немен бақытты болатыныңды және неге жететініңді көрсете аласың. Бірақ ақшаңды емес, немесе тапқан ақшаңды емес. Енді мен бүгінгі ойында, құрметті достар, және менің қарсыласым Ерғанат. Бүгінгі ойында мен адамдардың бақытқа жету процесі мен түбіндегі бақытқа жеткендегі нәтижесімен ойнағым келеді. Оны қалай ойнаймыз? Көрсетейік. Ақша тауып және керемет ақша тапқан, көп ақша тапқан адамдар қаншалықты олар ақылды? Және ақша таппаған адамдардың барлығы ақымақ па деген секілді сұраққа жауап беруге тырысып көрейік. Және енді осы кезекте мен мынандай мысалдар енгізіп кеткім келеді. Көптеген мысалдар бар, адамдар лотереядан ақша ұтып алады. Миллиондаған, миллиардтаған ақшалар ұтып алуы мүмкін. Бірақ мысалы көп, американдық бір лотерея бар. Қателеспесем 3 миллиард доллар ма ұтып алады лотереядан. Бірақ сол кісіге ақшаны алады, ақшадан ақша алғаннан кейін, 3 жылдан кейін сол кісіге қараса, қайтадан жаңағы басында лотерея ұтпай жатып қандай кедей жағдайда болды, сол жағдайға қайтып түседі. Сәйкесінше, құрметті достар, егер де ол ақшасы көп кезде ақшасы арқылы өзінің деңгейін, ақылын, мен ақылдымын деп көрсететін болса, ол дұрыс емес, құрметті достар. Ол ақылмен көрсетіп тұрған жоқ, ол тек ақшасын көрсетіп тұр. Сәйкесінше, біз адамның ақшасының көп болуын көру арқылы мына адам ақылды екен ғой деп айта алмаймыз. Неге? Себебі әлемде көпшіліктің мұрасын алып қалғандар, көпшіліктің ақшасын алып қалғандар немесе жолы болып кеткен адамдар өте көп. Оның барлығын біз бірдей ақыл деп санай алмаймыз. Әзірге ойынның алаңына осындай түсініктерді енгізгім келеді. Ары қарай ойын барысында көре жатармыз. Рахмет. Рахмет, Ерғали мырза, ой пікіріңізге. Енді келесі кезекте кандидат бөлімінен Ерғанат мырза, еншіңізде 3 минут, сәттілік. Мен Ерғалидің көп идеясына келіспеймін. Неге? Өйткені менің ойымша ақыл көрсеткіші ол ақша. Неге? Өйткені біз қай ғасырда өмір сүріп жатқанымызды, қай қоғамда өмір сүріп жатқанымызды ұмытпауымыз керек. Қазір бәріміз білеміз, қазір капитализм кезеңі. Яғни, белгілі бір дәрежеге жету үшін, отбасыны асырау үшін, оқу үшін,
тамақ ішу үшін белгілі бір тарапта бізге ақша массасы керек. Яғни ақша бізде инструмент ретінде болса да, ақша үшін біз күресудеміз. Яғни біз не үшін жұмыс жасаймыз, не үшін тырысамыз, тек ақшаны елену үшін. Енді қараңыздар, құрметті достар, қазіргі таңда ақылды адамдар қалай ойланады? Менің ойымша ақылды адамдар былай ойланады. Ақылды болған кезде сен түсінесің, саған не керек? Сен отбасыңа не керектігін түсінесің, сен өмір сүре алу үшін не керектігін түсінесің, қалыпты өмір сүре алу үшін қандай дәрежеге жету керектігін түсінесің. Яғни ақылды адамдар белгілі бір тарапта ақша массасын игеруге тырысады. Яғни бұл жерде ақша массасы болатын болса, ол адамға қарап айтуға болады. Мына адам ақылды сияқты, мына адам дұрыс еңбекпен, мына адам іс-әрекеттермен ақшаға жеткен деген сияқты. Неге? Өйткені қараңыздар, қазіргі қоғамда біз барлығымыз білеміз, белгілі бір тарапта төмен деңгейде өмір сүретін көптеген адамдар бар. Және де ол адамдардың өздері негізі білетін еді, ақша болмаса олар дұрыс өмір сүре алмайды. Бірақ олар кең ойланбағаннан кейін, олар дұрыс білім алмағаннан кейін, олар ақшаның маңыздылығын түсіне бермейді. Менің ойымша, ақша ол ақыл көрсеткіші. Неге? Өйткені ақылды адамдар ақшаның қаншалықты маңызды екенін түсінетіндігінде. Ал қазіргі заманда ақылды адамдар бір орында қалып кетпейді. Неге? Өйткені біз ақылды адамдарды көбірек алға тартуға тырысамыз, оларға жақсырақ жұмыс беруге тырысамыз, оларға жақсырақ жұмыс ұсынуға тырысамыз. Яғни ақылды адамның болуының өзі оның ақшаның көбірек табуы мүмкіншілігін айтып беретіндігінде. Бұл ойын барысында өте маңызды нәрсе деп есептеймін. Қазіргі таңда біз не нәрсеге ұмтыламыз? Менің ойымша адамдар қалауларын орындауға, қажеттіліктерін орындауға тырысады. Мысалы, біз 18-ші ғасырда, 15-ші ғасырда өмір сүріп жатқан жоқпыз. Ол кезде біздің қалауларымыз ақшамен емес, біздің іс-әрекеттерімізбен анықталатын болса, сыртымызда егін болса, мал шаруашылығы болса, ақша қатты маңызды емес екендігінде. Ал қазір адамдар ұмтылады ақша табуға. Неге? Өйткені олар өндіріспен, өзін қамтамасыз етумен айналыса алмайды. Өйткені ол жерге ақша маңызды, ақша болмаса ол іс-әрекеттер жүзеге аспайды. Яғни менің ойым бойынша біз 21-ші ғасырда ақша көбірек ұмтылуымыз керек. Өйткені ақшаға ұмтылатын адамдар ақшаның маңыздылығын түсінетін адамдар, ал ақшаның маңыздылығын түсінетін адамдар ол ақылды адамдар. Рахмет, Ернат мырза, ой пікіріңізге. Олай болса, спикерлеріміз дайын болатын болса, келесі кезекте сұрақ-жауап бөлімі. Ерғали мырза, сөз кезегі өзіңізде, сұрақтарыңыз қойсаңыз болады. Ернат мырзаға менің бірінші сұрағым. Қалай ойлайсың, адамдар ақшаның маңыздылығын түсінбейді емес, мүмкін ақшаның маңыздылығын тым арттырып жіберген шығар? Менің ойымша ақшаның маңызын арттырып кеткеннің өзі ол қалыпты нәрсе. Өйткені қазір ақша болмаса сен өзің қалағандай өмір сүре алмайсың. Ол нәрсені дұрыс деп есептеймін. Маған мысал келтіре аласың ба? Қандай кішкентай бала мамандық таңдауды немесе үлкен болғанда кім боласың деген секілді сұраққа жауап беруді ойланған кезде көп ақша табамын деген секілді ойлайды ма кішкентай бала? Кішкентай бала көп ақша табуды ойлайды қазіргі қоғамда, менің ойымша. Өйткені біз телевизордан нені көреміз? Қымбат машиналарды көреміз, қымбат кафелерді көреміз, сол нәрсеге қымбат ойыншықтарды көреміз, сол нәрсеге балалар ұмтылады деп ойлаймын да. А оған жеткен бала бақытты болады ма ұзақ уақыт өмірінің соңына дейін мысалы? Бұл жерде бақыттылық деген нәрсе мүлдем бөлек, менің ойымша, Ерғали мырза. Өйткені біз талқылап отқан тақырып жақсы ақыл мен ақшаның байланысы. Бақыттылық ол әртүрлі ситуацияда болуы мүмкін. Онда былай есептейік. Кішкентай бала сол армандады, күшті көлік алуды, көлікті алды, бірақ мысалы лотереядан ақша жеңіп алып көлік алды дейді. Немесе әкесі оған сыйлады көлікті дейді. Көлігіне жетті бастысы, мақсатына жетті, керемет. Андай қымбат көлік алды. Біз ол кісіні ақылды деп айта аламыз ба? Осы жерде Ерғали мырза бір нәрсені қателесіп жатсыз да. Бір мезеттік ақшаны табып кетуі ол андай адамның ақылдылығын білдірмейді. Бүгінгі менің ойым бойынша ақылды адам ақшаны ұстап тұра алады. Менің ойымша ақшасы көп адам ақшамен қалай жұмыс істеуді біледі. Өйткені сіз бір уақыттық ақша массасын айтып жатсыз да, ол кезде ақымақ адамдар көбірек. Адам ақшаны тек ақылдың арқасында ұстап тұра ма, жоқ әлде? Уақыт аяқталды. Ендеше келесі кезекте сұрақ қоюшы тарап, Ерғанат мырза. Сіз қалай ойлайсыз, ақымақ адамдар ақшаға қаншалықты жете алады? Ақымақ адамның ақшаға жету жолы өте көп. Жалпы қазіргі заманда ақша табу жолдары өте көп. Ол адал болсын, арам болсын. Бірақ ондай адамдар ақшаны ұстап тұра алмауы мүмкін. Келісесіз осы нәрсеге? Егер ол кісі бір арамдықтың арқасында ақша ұстап тұру жолын тауып алса, онда ол ақшадан айырылмайды ешқашан. Ол арамдығын жасай береді ақымақ болса да. Арамдықтың жасалуының өзі оның ақылдылығын көрсетпей ма?
onun bilimdiligin көрсететін шығар, бірақ ақыл бізге ақ пен қарасын ажыратып беру керек еді ғой. Ал ол ақ пен қараны ажырата алып жатқан жоқ, сол себепті ол ақыл емес. Бұл жерде білім деген нәрсе басқа, өзіңіз басында айттыңыз. Өз сөзіңізден таймаңыз бұл жерде бұл ойында. Менің ойымша, ақылды адамдар оларға мына нәрсе маңызды. Белгілі бір таңда статусқа жету, абыройға ие болу, өзін көрсете алу, яғни бұндай адамдарға бұндай маңызды болу себебі олар ақша арқылы жетеді бұл нәрсеге, дұрыс қой? Яғни ондай адамдардың статуста болуын біз ақшаның арқасында деп айта аламыз ғой бір жағынан. Ақылды адамға бірінші кезекте статусқа жету маңызды деген ол үнемі дұрыс емес. Ақылды етікші болуы мүмкін. Ақылды етікшіге мысалы TikTok-қа күшті видео салып танымал болып кету маңызды емес оған. Сол арқылы көп ақша табу деген оған маңызды емес. Оған өзінің етігін әдемірек, сапалырақ жасап беріп жүрсе болды. Одан финансыға қарай бақтырақ, мақтырақ болу оған маңызды емес. И ақылдылардың да сол себепті әртүрлі түрлері болады. Жарайды. Мен ақылды, бірақ бай емес адамдар туралы ойнағым келіп тұрған жоқ. Мен ақылды, ақшасы көп адамдар туралы ойнағым келіп тұр да. Яғни екі түрлі ситуация ғой. Енді қараңыз, ақылды және де бай адам. Енді қараңыз, бай адамдардың көпшілігі біз қарайтын болсақ, қиындықтардан өткен, әртүрлі ситуациялардан өткен, жақсы жолмен баруы мүмкін, жаман жолмен баруы мүмкін. Бірақ жаман жолмен баруының өзі оның белгілі бір тарапта дұрыс ойлана алатын дәлелдейді ғой. Келісесіз бе осы нәрсеге? Ақылды адамдарды пайдаланатын ақымақ адамдар болады, бірақ олар арам болады. Бірақ біз оларды ол үшін ақылды екен деп айта алмаймыз. Аха, уақыт аяқталды деп айтамыз да. Ендеше көрермендер, ойынымыз енді қызып келе жатқан сияқты. Ендігі кезекте қарсылық бөліміне өтеміз. Алдымен қарсылық бөліміне өтпей тұрып, көрермендерден осы тақырып бойынша ойларын білсек. Бүгінгі ойында өз алаңын өте нақты түсінікті аша білген спикер бұл әрине Ерғанат Мырза. Ерғанат Мырзаның ойында тағы да жеңген бір тұсы бұл капиталистік заманда ақшаның маңыздылығын және ол ақшаның ақылды адам жақсы жарата алатындығын дәлелдеу болып келеді. Мен бүгінгі ойынға сарапшы бола отырып, өз даусымды Ерғали Мырзаға берем. Өйткені ол кісі ойында алаңды анық аша отырып, ақыл мен ақшаның арасындағы аражікті ашып түсіндіріп алды. Ал Ерғанат Мырза ақшаның маңыздылығын түсіндірсе де, ақылмен қалай байланысты болатынын түсіндіре алған жоқ деп ойлаймын. Ал Ерғали Мырзаның бір басым тұсы ол ақылдылық ақшада емес, сапада екендігін ойында дәлелдеп көрсетті. Көрермендеріміздің ойын білдік. Енді келесі кезекте қарсылық бөліміне өтсек. Қарсылық бөлімінде әрбір спикеріміз 1 минуттан сөйлейді. Ендеше Ерғали Мырза сізге сәттілік. Құрметті достар, біз бір нәрсені түсініп алуымыз керекпіз. Егер Ерғанат Мырзаның сөзіне сенетін болсақ, онда біздің заман енді басталып келе жатқан секілді. Енді адамдар ақылын пайдаланып дамып келе жатыр, немесе тек ақылдылар ғана дамып бара жатыр, капитализмға енді көшкен сияқтымыз. Бірақ та олай емес, біз баяғыда көшіп қойдық және қазіргі уақытта бізде шынымен де ақыл арқылы байлыққа жеткендер бар, иә, келісем. Бірақ ақылсыз да қандай да бір сәттердің келісіп кетуінің арқасында байып кеткендер де бар. Немесе жай ғана әкесінің, басқаның көп ақшасы қалып қалғандар, соның арқасында бай болып отырғандар да бар. Енді мен түсіндіргім келіп отырған нәрсе, біз бұлардың барлығын бірдей ақылды деп есептей бермейік деген нәрсені түсіндіріп жатырмын. Себебі олар өздерінің көрсеткішін ақша деп қоюының өзі қателік деген нәрсені түсіндіріп жатырмын. Бірақ мен бір нәрсені түсінбеймін. Бүгінгі ойын барысында біз өзіміздің ұрпағымызға, өзіміздің артымызда келіп жатқан адамдарды қалай тәрбиелейміз, оларға қандай ой саламыз деген сұрақ мені қаттырақ мазалайды. Мына қараңыздаршы, неге американдықтар, неге еуропалықтар білімге, ғылымға, жаңа инновацияға жақынырақ? Себебі олары шектейтін нәрсе жоқ. Оларға жастайынан үйреткен, сен жастайынан әлемге сен, жастайынан өзің жасай алатынға сен. И осындай сенімнің арқасында олар үлкен нәрсе жасай алды. Менің ойымша, біз өзіміздің балдарға үйретуіміз керек сияқты. Яғни белгілі бір тарапта сен жоғары нәрсеге ұмтыл. Жоғары нәрсеге ұмтылу барысында ақша инструмент болсын. Және олар ақшаны таба отыра, олар өздерінің қажеттіліктерін, арман мақсаттарын орындайтынына сену керек. Енді қараңыздар, қазіргі уақытта Ерғанат Мырзаның бірінші сөзімен қазіргі айтып жатқан сөзі өз-өзіне қайшы келеді, қарама қайшы. Неге? Себебі болашақ ұрпақты біз қалай тәрбиелейік Ерғанат Мырза түбіне келгенде? Ақшаға қызықтырып, ақшаға қызықсын деп тәрбиелейік па? Жоқ, мақсатына жетсін, арманына жетсін деп тәрбиелейік па? Мен түсіндіремін сіздерге. Біз болашақ ұрпағымызды, балаларды, басқасын барлығын, оларда кішкентай кезінде мен көп ақша табам деген секілді ондай мақсат қоймайды ешқашан. Олар айтады, мен дәрігер боламын,
мен полиция болам, мен өрт сөндіруші болам деген қызық нәрсе айтады. Осы нәрсеге шынымен қызығады. И одан кейін барып, өмірдің барысында осы капитализмге келіп, соның несіне ішіне түскеннен кейін барып, ақшаның маңыздылығын арттырып жібереді. Одан соқырлыққа барады. Және мен айтып тұрған нәрсе, бала болсын, басқа болсын, бәрі түсіну керек. Ақша ол құрал. Және ақша ол үнемі керек дүние емес. Егер қарның тоқ болса, сенде басқа мақсатың бар. Соған жетуге тырысу керексің. Осыған жетуге тырысқан кезінде сен айта аласың, мен осыған жеттім, себебі мен ақылды болдым деп көрсеткіш ретінде. Белгілі бір тарапта біз бала шағамызды өсірген кезде қоғамда белгілі бір адамдардың ойын өзгерткіміз келсе, былай тәрбиелеуіміз керек сияқты бір жағынан. Ақша ол белгілі бір тарапта жаман нәрсе ретінде көрсетпеуіміз керек. Менің ойымша қоғамда көбірек ақша деген коррупция, ақша деген осындай, ақша деген жаман жолмен жетесің, сен қарапайым адам болып ақшаға жете алмайсың деген ойлар көбірек кеткен сияқты. Керісінше мен айтқым келеді, оларға түсіндіруіміз керек. Ақша ол қалыпты нәрсе, бірақ қалыпты нәрсеге жету үшін сен ақылдырақ болу керексің. Егер сен ақылдырақ болатын болсаң, сен байырақ боласың. Егер сен ақылдырақ болатын болсаң, сен қалауларыңа жетесің. Егер сен ақылдырақ болатын болсаң, сен өзің қалаған мамандықтарға бара аласың. Яғни бұл жерде ол өрт сөндіруші болса да, басқа болса да, белгілі бір тарапта өз саласының маманы болса, ол көп ақшаға жететіндігін, ол нәрсе үшін ақшаның маңыздылығын, ақылдың маңыздылығын түсіндіру керек деп ойлаймын. Ерғанат мырзаның сөздерін ол кісінің позициясына қосқан кезде былай естіледі негізі. Қазір өтірік естіліп тұр сіздерге. Қазір былай естіледі. Ақшаң болса, сен қалаған нәрсеңді істей аласың. Ақшаң болса, мынаған жете аласың. Ақшаң болса, мынаны істей аласың, жасай аласың деген сияқты. Ол нәрсе қазіргі уақытта үнемі олай емес, бірақ көп жағдайларда солай, мен келісемін. Шын өмірде солай болуы мүмкін, бірақ оны адам өзі де солай түсінеді. Бірақ біз егер де баланың тәрбиесі жайлы ақыр осы жерде тақырып кеткен екен, оған байланысты ешқашан олай түсіндіруге болмайды деп ойлаймын. Оған түсіндіру керек керісінше. Мүмкін сенде ақшаң жетпейтін шығар, мүмкін сенде ақша жоқ шығар, бірақ сен ешқашан өзіңнің мақсатыңнан, арманыңнан бас тартпау керексің. Сол кезде ғана жете аласың деген секілді дүниені. Құрметті достар, бұл жерде баланың мақсатқа, арманға байланысты өсіру әрине күшті. Бірақ бір нәрсені білесіздер ме? Біз барлығымызда армандарымыз болады, мақсаттарымыз болады. Біз неге арман мақсаттан бас тартып, қарапайым нәрселерді ойлай бастаймыз? Неге біз көп ойланбай бастаймыз үлкейген сайын? Себебі біз кішкентай ләззаттың дәмін сезінбейміз. Бізде кішкентай жеңістер азырақ болады. Біз осы нәрсені бағалай алмағаннан кейін, бізде белгілі бір көрсеткіштер болмағаннан кейін, біз өзіміздің қай бағытта бара жатқанымызды ұмытып кететіндігімізде. Ақша ол шыны керек басты құндылық емес, басты қажеттілік емес. Бірақ ол сенің қайда баратқанды анықтайтын белгілі бір инструмент ретінде, белгілі бір көрсеткіш ретінде, белгілі бір сандар ретінде болу керек. Осы кезде ғана біз белгілі бір қажеттіктерді дұрыс иерархиялық жүйеде құрастыра алатындығымызда. Ақыл дегеніміз не? Ақыл ақ пен қараның ара жігін ажыратып беретін, ақыл ненің дұрыс, ненің бұрыс екенін көрсетіп бере алатын, ақыл айтылған сөзді тыңдап қабылдата алатын дүние деп түсіндірді. Және менің түсіндірген алаңым бойынша Ерғанат мырза ойнап жатыр қазір. Оған ол ондай емес, мен қарсымын деген секілді ештеңе айтылған жоқ. Сол себепті, құрметті достар, ақыл ол бізге айту керек. Мынау арам жол, мынау құйтырқы жол, мынау дұрыс емес, мынау бұрыс деген секілді. Енді бізде егер де ақшаны біз көрсеткіш ретінде алатын болсақ, көп ақша таба беріп, содан кейін біз әлемге мен ақылдымын деп жариялай беретін болсақ, онда маңызы болмай қалады ақылдың өзінің. Осыны түсінейікші. Менің ойымша қазіргі ақылды адамдар түсінеді. Нені түсінеді? Олар түсінеді, отбасын асырау үшін, жаңа қалауларын орындау үшін ақшалай көмек, ақшалай инструмент бәрі бірдей маңызды. Яғни ақылдың арқасында, ақылдылықтың арқасында олар сол дәрежеге жетіп тұрғандығында адамның ақшасының болуын белгілі бір тарапта біз ақылын да бар екенін айтуға болады. Мен келсем, мына жерде даже тіпті көп күтетін көрермендер сұрақ туындайтын шығар, неге мына бала ақшаның бірінші орнын қоя береді деп. Мен түсінемін, бұрынғы заманда доллар дұрыс емес шығар, бірақ 21-ші ғасырда бәрібір де ақшаны бірінші орнын қоюымыз керек. Ақшаны қоя отыра біз өзге құндылықтарды ұмытпауымыз керек. Осы нәрсені айтқым келеді. Рахмет, Ерғанат мырза. Құрметті көрермендер, қарттық бөлімі осымен аяқталды. Келесі бөлікте сараптама айдары. Сараптама, сараптамада қара қалма дей келе, ойыншыларымыз ойын барысында қайсы тараптың дәлелі көп болғандығын қорытындылайтын болады. Ендеше сараптама бөлімінің алғашқы бастаушысы Ерғанат мырза, сөз кезегі өзіңізде, еншіңізде 3 минут. Бұл жерде Ерғали мырза не айтқысы келді, қандай ойлары болды, бір қайталап шығайықшы. Ерғали мырза айтады, ақыл деген бар, білім деген бар дейді. Мен келсем, ақыл деген бар, білім деген бар. Бірақ ақылды адам ол жақсы адам дегенді білдірмейді. Ерғали мырзаның кейбір мысалдарында жаман адам болуы мүмкін, жаман адамды ақылды адамды айта аламыз дейді. Ақылды жаман мақсатта пайдаланғандар болады, жақсы мақсатта пайдаланғандар болады. Яғни бұл жерде ақылды адамдардың өзі билікке жетсе,
ақшаға жетсе, олар жаман жолмен жүруі мүмкін. Ол жерде олардың дұрыс емес екендігін емес, ақымақ екенін білдірмейтіндігін де осы нәрсені түсінейік. Ойын барысында өте маңызды. Келесі нәрсе, Ерғали мырза айтты, сен лотереядан ұтып алдың, мысалы, 1 миллион доллар, 1 миллиард доллар дейді, мысалы, Америкада дейді. Бірақ олар ақшаны ұстап тұра алмады дейді. Дәл осылай қараңыздар. Ақшаны ұстап тұра алмаса, ол ақылды адам емес. Әне ол ойын позициясына біз ол нәрсені алып тастаймыз. Қараңыз, мен қандай нәрсені айтқым келеді. Мен үшін не нәрсе маңыздырақ, Ерғали мырза. Қараңыздар, құрметті достар, қазір жетістікке жетіп атқан бір адамдарды қарастыратын болсақ, ақшаға барған адамдарды қарастырсақ, ақшасы көп адамды қарастыратын болсақ, онда қалай? Олар ақшаға жету жолында көп қиындықтардан өтті, көп жолдардан өтті. Яғни ақшаға жету қазіргі қоғамда олай кездейсоқ нәрсе емес. Сен бір ағаңның арқасында, бір көкең арқасында ақша жетіп қоя алмайтындығың да, жеткеннің өзінде ол ақшаны ұстап тұру керек. Ал оны ұстап тұрудың өзіне саған ақылың керек. Яғни ақшасы бар, бақуатты адамды бір мезеттік емес, олай көшіреді. Тұрақты процесс ретінде қарастырайық. Осындай адамдарды менің ойымша ақылды адамдар айтуға болады. Біз бір адамды көретін болсақ, ақылды адам болса, оны ақшаға ол түптің түбіне жетеді деп айтамын. Ақылды адамның қазір ақша жоқтығы оның қате, оның дұрыс емес айта алмаймыз. Оның перспективасында, оның болашағында ақшаға жете алу мүмкіншілігінің болуының өзі оның белгілі тарапта ақшаға байланысты бағалауға мүмкіндік береді. Енді тәрбиеге байланысты, ұрпаққа байланысты не нәрсе маңызды болды? Осы нәрсені қозғағым келіп тұр қайтадан. Қараңыздар, бізде қазақ қоғамында менталитетінде жаман сөздер бар. Шүкірлік ету керексің, көп ақшаны ойлама, ақшаның артынан қума, ақшаның артынан жүгірме деген сияқты. Бірақ осының кесірін біз жоғарыға ұмтылмай қаламыз. Неге? Өйткені біз ойлаймыз, жоғары иес ақша деп ойлаймыз да? Бірақ біз түсінуіміз керек. Ақша деген ол қалыпты нәрсе. Жетістікке жету үшін, арманға жету үшін, мақсатқа жету үшін ақшаны инструмент ретінде пайдалана алу жақсы нәрсе. Ол нәрсеге ұмтылу керек деп түсіндіруіміз керек. Сол кезде ғана біз ақшаға, ол ақша бұл қайдан келді, бұл неден пайда болды деп қарамаймыз. Біз ол кезде ақшаға жетуге тырысамыз, бірақ ақшаны өзіміздің мақсатта пайдалана бастаймыз. Вот осы нәрсе маңызды екендігінде. Бүгін ойын барысында мен осы нәрсені дәлелдегім келеді. Ойынға рахмет. Рахмет сізге де, Ерғанат мырза. Олай болса, ойынның соңғы нүктесін қоюшы Ерғали мырза, сөз кезегі өзіңізде. Үлкен рахмет, Димаш. Енді сараптайық болған ойынды. Егер де Ерғанат мырза, ақша ол құрал, біз балаларымызға ақшаны құрал ретінде түсіндіруіміз керек деп айтатын болса, онда ол менің ойымша бүгінгі ойында автомат түрде жеңіледі. Неге? Себебі тақырып айтып тұр. Ақша ақыл көрсеткіші емес деп есептейді. Оны мен айтамын. Ал Ерғанат мырза айту керек еді. Ақша ақыл көрсеткіші. Және не үшін көрсеткіш ол? Және көрсеткіш дегеніміз қалай екенін түсіндіріп беру керек еді. Бірақ өкінішке орай Ерғанат мырза бүгінгі ойында ол нәрселерді түсіндірген жоқ. Келесі мы. Енді қараңыздар. Мынандай дүние бар. Осыдан 5 жыл бұрын қателеспесем. Кәдімгі YouTube арнасында бір бейне жазба болған. Бір кісі 1 долларға 1 биткоин сатып алыңыздаршы өтініш деп жалынады. Егер де қандай да бір кездейсоқ жағдай бойынша мен сол кезде сол видеоны қарап қалып, мен сатып алатын болсам 1 биткоин, мен қазір миллионер болатын едім дәл қазіргі уақытта. Бірақ ол менің 5 жыл бойы еңбек етіп, білімді болып, биткоиннің не екенін айырмашылығына аражігіне барып-барып байығанымды білдірмейді. Ол менің кезінде сол бір бейне жазбаны көріп қалдым, содан менің жолым болып кеткенін білдіреді. Лотереяда тура осы нәрсе сияқты. Ол бірінші топтағы адамдар. Екінші топтағы адамдар бар. Әкесінің байлығы, басқасы деген секілді. Болмасам, хандардың кезін алайық. Хандардың кезі патшалық кезін алайық. Патшалық кезінде сайлау арқылы, басқа арқылы хан сайланбайды, оның баласы келесі хан болып сайлана береді. Бірақ көптеген патшалықтарда мынандай бір мәселе болды. Одан кейінгі хан мойындалмайтын мәселе болды. Оны қай кезде мойындады? Ол жақсы бір жорық жасаған кезде, бір соғыста ақылды бір тактика қолданған кезде, бір шешімдері дұрыс болған кезде оны хан ретінде мойындай бастады. Бұл нені білдіреді? Қанша жерден біреудің артынан келген мұрасына сен еленіп қалғаныңмен ол емес көрсеткіш. Көрсеткішіңді сен өзің көрсетесің, бір нәрсе арқылы дәлелдейсің. Осы мысалда түсіндіремін сіздерге, құрметті достар. Ақша ол бір нәрсеге жету құралы болуы мүмкін, баспалдақ болуы мүмкін. Бірақ ешқашан ақшаны мен 1 миллион теңге таптым, сол үшін мен ақылдымын деп айта алмаймын. 1 миллион теңгені мен көлігімді сату арқылы табуым мүмкін. Ал ол көлікті маған әкем сыйлаған болуы мүмкін. Немесе бір жерден ұтып алған болуы мүмкін. Бір бәйгеден жеңіп алған болуы мүмкін. Ол менің ақылды екенімді білдірмейді. Және сіздер ол ситуацияда мені ақылды деп мойындауға міндетті емессіздер. Көптеген байлар бар қазіргі уақытта. Павел Дуров болсын, Телеграмды ойлап тапқан адам. Оның екі баласы бар. Екі баласы 8-6 миллиард доллардан мұра алады өздеріне. Бірақ оның балдары да шынымен сондай ақылды деп мойындау керек деген сөз емес. Біз оларды мойындамаймыз, ол көрсеткіш емес.
Ал көрсеткіш, құрметті достар, соның екі баласы, немесе ханның баласы, немесе мен жаңа лотереяның ұтпастан бөлек, өзімнің ақылым арқасында, еңбектенудің арқасында, дұрыс шешімдер қабылдаудың арқасында қандай да бір нәтижеге жетіске жетсем, осы кезде мен осын көрсеткіш деп айта аламын. Бірақ басқа кезде көрсеткіш деп айта алмаймын. Осы нәрсені түсіну керек. Енді қорыта келгенде, құрметті достар, былай. Баламызды қалай тәрбиелесек те, өзіміз қандай түсінікте болсақ та, капитализм болсын, мейлі социализм болса да қазіргі уақытта келсе де, ақша үнемі жүректе емес, қолда болу керек. Ол үнемі құрал болу керек. Сол кезде оның қанша мөлшерде керек екенін де түсіне алатындығымызда. Ойынға рахмет. Ерғали мырза, жақсы. Бала арманына байланысты. Бала кішкентай кезінде әртүрлі дүниелерді армандауы мүмкін. Бірақ ол ешқашан көп ақша болса екен деген секілді дүниені армандамайды. Және ол дұрыс. Неге? Себебі мен түсіндіріп жатқандай, ақша ол құрал болу керек. Және маңызды емес сенде қанша ақша болуы. Себебі ешқандай жоғары оқу орындары болсын, сенің ақшаң көп екен немесе сенің ақшаң аз екен деп қабылдамайды. Сенің белгілі бір дәрежеде біліміңнің деңгейі қандай, ақылың жетеді маған соны ары қарай жалғастыруға деген секілді дүние арқылы ғана қабылдайды. Және осы себепті де, құрметті достар, көрсеткіш мейлі білім де болса да болады, бірақ ешқашан да ақша емес. Жарайды, Ерғали мырза, бірақ мен бір нәрсені түсінбедім де. Сіз айтасыз, ақша инструмент деген бар, ақша көрсеткіш деген нәрсе бар. Бұл жерде сіздің ойын барысында дәлелдеткен көп нәрсе, оғандай қазақ әдебиетінде күшті сөздер бар ғой, әртүрлі, бірақ мағынасы бір түбінде. Сондай көбірек ойнап кеткен сияқты. Неге? Өйткені ақша инструмент болды деген сөз, ақша көрсеткіш болмау керек нәрсені білдірмейді. Яғни бұл жерде ақша инструмент бола тұра, ол көрсеткіш болуы мүмкін. Мысалы, Димашты алып қарастырайық. Яғни бұл жерде Димаш мырзаны алатын болсақ, ол кісіні айтуымыз мүмкін бай деп. Бұл жерде айтуымыз мүмкін ол ақшасы бар деп айтуымыз мүмкін. Бірақ ақшаның инструмент ретінде де болуы мүмкін Димаш үшін, көрсеткіш ретінде де болуы мүмкін. Яғни екі нәрсе де Димашқа ортақ нәрсе. Осы нәрсені түсініп алайық. Бұл дүниеге мен келіспеймін. Неге екенін білесіздер ме? Бір ғана себеп бойынша. Мысалы, құрылысшы дейік. Құрылысшы жаңа өзіне құралдар сатып алған кезінде, ол ешқашан жаңа құралын, менде осы құралдар бар, сол үшін мен күшті құрылысшымын деп айтпайды. Ол өзінің салған мысалға үйін көрсетеді. Міне мен жаңа құралдарым арқылы осындай үй сала алдым. Керемет екі этаж үй сала алдым. Оның үсті осындай деген секілді өзінің нәтижесін көрсетіп, өзінің көрсеткіш ретінде нәтижесін алады. Бірақ ешқашан менде жаңа балта бар, менде жаңа ара бар, сол үшін мен керемет профессионалмын деп айтпайды ешқашан. Осы себепті де құрал көрсеткіш емес, құрметті достар. Құрал ол құрал. Ал көрсеткіш ол көп жағдайда нәтиже болады. Ол бір. Екі. Ақымақ және ақылды деген дүниеге байланысты. Білімді адамдар болады және ақылды адамдар болады. Ақымақ адамдар болады, бірақ ақымақ адамдар арам болуы мүмкін, бірақ ақылды болмайды. Құрылысшы ақылды болса, айта алады. Мына инструменттің арқасында мықты құрылысшымын деп. Неге? Өйткені ақылды құрылысшы түсінеді. Оған арнайы құрылғы керектігін, арнайы осындай керектігін. Яғни белгілі бір тарапта құрылысшының ақылды болуы, ода күшті инструменттердің бар екенін дәлелдеуі мүмкін. Құрылысшының ақылды болуы, ода барлық жабдықтардың бар екенін білдіруі мүмкін. Яғни бұл жерде ақылдылық деген нәрсені ұмытып кетпейік тақырып бойынша. Екінші, жаңа қарсылық айтып тастаған болатын ол нәрсеге. Яғни сіздің ақылды ақымақ адамдардың болуына байланысты, ақымақ адамдардың ақылды болуына байланысты. Яғни ақылды адамдар әртүрлі мақсатта қолдануы мүмкін. Жақсы мақсатта да, жаман мақсатта да. Яғни ол жерде олардың жаман мақсатта қолданған үшін олар ақылды емес деп айта алмаймыз. Ол нәрсе тағы да маңызды. Рахмет, Ерғали мырза, Ерғанат мырза, түсінді ойларыңызға. Енді құрметті көрермен, ойынымыздың негізгі бөлімі аяқталды. Келесі кезекте ойынымызда қай тараптың дәлелі басым болды екен сол тұрғысынан анықтау үшін экспертімізге сөз береміз. Мен Ерғали мырза мен Ерғанат мырзаның ойынында өз даусымды Ерғали мырзаға беремін. Себебі ол кісі ойында өз алаңында аргументтерді жақсы ойнатып, және оны өз фактілерімен қуаттай алды. Біріншіден, мысал ретінде Дуровтың өз балаларына ақшасын мұра ретінде қалдыру арқылы ақшаның адамның ақыл көрсеткіші емес, жай ғана өмірдегі құрал екендігін жақсы түсіндіре алды. Көрсетілген ойынға байланысты өзімнің субъективті ой пікірімді білдіретін болсам, ойын өте тартысты деңгейде өтті. Біз ойлағаннан да керемет деңгейде өтті деп айта аламыз. Сонымен қатар ойынның бірінші нүктесінен бастап соңғы нүктесі бойынша алаңға тікелей сараптама жүргізетін болсақ, Ерғали мырзаға қарағанда Ерғанат мырза өзінің ойын тұшымды жеткізе алды. Ойынның барысында ақшаның құрал екендігін және ақылды адамдар оны еселей алатындығын бар қырынан дәлелдей алды. Ол кейстік тұрғыдан болмасын, идеялық тұрғыдан болмасын,
басқа тұлғалардың барлығынан өзінің ойын анық айқын жеткізе алған бірден бір ойыншы болды. Сол себепті мен өзімнің дауысымды Ерғанат мырза дедім. Құрметті көрермен, ойлар қақтығысатын, пікірлер алмасатын достық кездесу пікірсайыс алаңында келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.